Аспан мен таласқан еліміздегі алғашқы ғимарат. Бәрімізге бала кезден таныс Қазақстан қонағы. Білсеңіз, комиссия ғимаратты қабылдаған күні Алматыда жер сілкінді. Содан бері шаһардың талай зілзаласына төтеп берген тарихи ғимараттың кешегі мен құпиясы дәл қазір тарихқа толы Алматыда. Бәріде Лениннің 100 жылдық мерейтойынан басталды. Алматы 70-ші жылдар. Бүгінгі достық ол кезде көсем атындағы көше. Мерейтойға сай бастаңғылға ерекше көрік беретін сәулет ғимараттарын салу керектін. Алғашқысы Абай ескерткішінің алдына орныққан Республика сарайы. Оның жанынан іргелес сәулет үлесетін алып ғимарат қажет болды. Негізі архитектуралық стиль жағынан бұл ғимарат кеңестік модернизм деп атайды. Бұны негізі енді жаңағы осы жобаның авторларының айтуы бойынша жаңағы осы ғимараттың пішінін жаңа формасына бірден бір жаңағы шабыт алған туындыларының бірі ол француз архитекторы жаңағы сол архитектуралық модернизмнің негізін салушы француз архитектордың ғимараттарына қарап шабыт алған екен. Алғашқы құрылысты Алматы Гипрогор мекемесі бастады. Бұл 74-ші жылдың басы еді. Қарсы беттегі халықты саяси ағарту мекемесі. Оң жақтағы Республика сарайына лайықталған ғимарат қандай болу керек деп бас қатырды сәулетшілер. Сенсеңіз басында қонақ үй 9 қабаттық болады деп жобаланды. Ол тіпті қазіргідей емес, банка пішінде стомалақ еді. Алайда бұл жобаны компартия басшылары тым қораш деп есептеді. На этом месте уже был выкопан котлован. Бұл жерде консерві банкесіне ұқсас 9 қабаттық ғимараттың қаңқасы тұрды. Енді 60 метрлік 9 қабаттық жоба жанындағы Республика сарайымен үйлеспеді. Осы орайда тағы бір макет сызып, оны жоғарғы басшыларға көрсету жайлы ұсыныс түсті. Біз 3 күннің ішінде дәл мынандай болмаса да қазіргінің нобайына ұқсатып, үкіметке ұсындық. Жобаны көрген Қонаев бізге керегі де осы деп бірден құптады. Екінші сәулетші инженерлер тобының жетекшісі Юрий Ратушный. Ол жан жақтағы алып ғимараттармен үйлесу үшін мұнда зәулім қонақ үй керек деп шешті. Ол кезде тікелей Мәскеуге бағынатын Кремльдің қатаң тыйымына қарамастан Алматыда зәулім ғимарат көтеруге Қонаевтың өзі кепілдік болды. Сейсмология басты назарда, сондықтан болар жапондық үлгі ғимараттың ортасына жылжымалы апалубканы қолданды. Әр баспалдақ, әр қабаттың құрылысы Гострой және Гражданстрой эстермен келісілді. Алматының зілзалаға бейімдігін ескерген Мәскеудің талабы қатал. Әр қабатты көтеру қаптаған қағаз, қыруар еңбек, тер тұрды деп еске алады қонақ үйдің құрылысына атсалысқан инженер-сәулетші Анатолий Анчугов. 70-го года 70-ші жылдары заманның өзі ерекше еді. Республика сарайы Алматы мен мемлекеттік құрылысқа жаңа күш берді. Біз Өзбекстанмен бәсеке болдық. Олар бұл мезетте Ташкент қонақ үйін салды. Біздің ғимарат өзбектерден әдемі шықты. Аз уақытта аспанмен таласқан ғимарат қалаға ерекше келбет қосты. Қонақ үйдің сейсмикалық қорғанысы жайлы айрықша айтуға тұрарлық. Бүкіл конструкция темірбетонды жылжымалы апалубкадан тұрады. Орталық тіреу темірбетон құйылған лифт шахтасы мен инженерлік қалыптан құралған. Осы Қазақстан қонақ үйінің құрылу барысында архитекторлар, инженерлер көптеген қиыншылықтарға тап болды. Ең бастысы ол 25 қабатты ғимаратты жер сілкінісі қауіпті территорияда қалай салу екендігін шешімін табу қажет болды. Бұл шешімін біздің инженерлер тез арада тапты. Бұл қонақ үйді болар жер қабатына 2 қабат төмен қып салды және де жаңағы жылжымалы қалқа дейді ғой, скользящая палуба дейді, палубка сияқты. Яғни ортасындағы конструкция форма ішіне темір бетон құйылған болатын. Бас сәулетші Ратушныйдың жасы 40-та. Қасындағы көмекшілері небәрі 30-дан енді асқан жігіттер. Жалынды жастар биіктігі 102 метрлік зәулім ғимаратты күн, сағат, секунд санап қалады. Байқаған адамға сар түсті қонағы бидай сабағын елестетеді. Бір жылдары бұл тың игерген ұлы қаһарман халыққа деген ескерткіш іспетті салынды. 102 метрлі ғимараттың әр күн сайын 1 метрі бой көтерген деседі. Ғимараттың жалпы ені 80 метрге жуық, ұзындығы 102 метр.
Десе де іргетасы бірінші қабаттан төмен топырақ астында 7,5 метр тереңдіктен қаланды. Осылайша аттай үш қабаттық үй үстіне салынған үй. Алдымен ғимараттың орталық бағаны салынды. Қалған қабырғасы сол бағанға жапсарлас көтерілді. Бағанның әрбір метр биіктігі қаланған сәт алматылықтардың көз алдына өтіп жатты. Гостиница как Ванька встанька, если бұл шайқалмалы, бірақ құламайтын қонақ үй. Тамыры өте терең, әрі мықты топыраққа енген. Жер астынан екі, жер бетінен екі қабат топырақ қаланды. 22 қабатты тұрғын жай. Қабаттар бір-бірімен темір бетон арқылы байланысты. Әрине, 70-ші жылдың ортасында Алматы тұрмақ, Мәскеудің өзінде зәулім ғимарат аз еді. Жер сілкіну қаупі зор Қазақ астанасына аттай 26 қабат қонақ үйдің пайда болуына Кремль қуана қоймады. Құрылыс толыққанды бітпей жатып, тексеру комиссиясы қолдан жер сілкіндірді. Ғимарат аяғына дейін салынбастан бұрын төбесіне жасанды жер сілкінісін туындыратын аппараттар қондыртып, 9 балдық жер сілкінісін тудырады. Және әр қабатта жаңағы өзінің жаңағы белгілеп отыратын аппараттары тұрған. Сонда 9 балдық жер сілкінісінің кезінде сол архитекторлер, инженерлер деп кеттім ғой, сол кісілердің енді сол кісілер өзінің жасаған жобасына күмәні болған жоқ. Сондықтан олар осы жер сілкінісі кезінде бізде осы ғимараттың төбесінде бізде боламыз деп шешті. Сондықтан да осындай 9 балдық амплитудасы 1 метрге шейін жететін жер сілкінісінде осы ғимарат төтеп берді. Осылайша 1978 жылы Алматыны алдымен одаққа, кейін әлемге танытқан тарихи қонақ үй қолдануға берілді. 1000 орындық бөлме, 300 адамға арналған мейрамхана, шынын айтса ол кезде Мәскеудің өзінде жоқ байлық. Ашылуы тек бірден ғана болған жоқ, бірден ашылуы болған жоқ, 78-ші жылы ғана болды. Ол кезде осы Қазақстанның басшысы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев өзі келіп, жаңа осы біз бәріміз білеміз, қонақ үйдің төбесінде Космос деген жаңағы рестораны бар. Сол ресторанда болған кезде 78-ші жылы шынымен де жер сілкінісі болыпты, табиғи жер сілкінісі. Сол кезде осы ғимараттың ішінде сол архитектор инженерлер болыпты, сонда олардың қуанышына шек болған жоқ екен. Сенші жылдың символы. Алматыға келгенде, келмегенде бір көруге арманда. Қолданысқа берілісімен қонақ үй Қазақстанның атын аспандатты. Мәскеуден ағылған депутат, шетелден келген меймандар тек осында тоқтады. Зәулім ғимарат келбеті сол жылдардың конверт, марка, ашқат, ыдысаяп, табақтардың ортасынан ойып орын алды. Мен өзі осы Қазақстан қонақ үйін ескалған кезде балалық шағым кейде еске түсіп кетеді. Әкем Ұлы Отан соғысында қатысқан 9 майға сыйлықтар беруші еді. Сол сыйлық бергенде бір жылы осы Қазақстан қонақ үйінің үлкен былай светильник дейміз ғой. Қазақстан қонақ үйінде жасалған светильник болған еді. Соны қарап отырып ойлаушы еді, мына неше этаж екен, ішіне кіріп көрсеме деп. Арманымыз еді сол. Кейіпкеріміз қанша армандағанымен арағатты 35 жыл салып тарихи ғимаратқа алғаш рет бас сұқты. Оқу бітірген соң тағдыр оны әр салада сынады. Запастағы офицер, өрт сөндіруші инженер, ұзақ жылдар қауіпсіздік саласында қызмет етті. Арманы алдамапты. Есігінен еніп төбесінен Алматыға бір көз тастауды армандаған тарихи ғимаратқа 6 жыл бұрын жұмыс орналасты. Қазақстан қонақ үйіне келсек, біздегі Алматыдағы ғимараттардың ішіндегі патшайымы деп ойлаймын. Оны мына архитектор салғанның өзінде де жоғарға ғимараттың басына тәжі кигізіп қойғанның өзі архитектордың да ойы ғой деймін. Осы ғимараттың патшайымы болғанға. Ең сұлу, ең әдемі ғимарат деп біздің Алматыдағы осы қонақ үйдің бірі. Зәулім қонақ үйдің бүгінгі қауіпсіздігіне жауапты жан өзі. Шындығында халық арасында 25 қабат деп келген ғимараттың 29 қабат екенін біз төлегеннен білдік. Өзі 25 этаж деп 25 этаж деп атап кеткеміз ғой біз. Бұл енді 25 емес,
Бұл 29 этаж жоғары. 26-да бізде ресторанымыз бар. Өзі баяғдан салынғаннан келер. 27-де лифтар жүргізіп отыратын. Жұмыс орны үлкен, жұмыс орны лифтарды жүргізетін. Оның үстінен смотровой яма дейді, көрсететін қаланы. Оның үстінен мына жаңа қайтып отырған мен сізге архитектурын қоймен тәжі кейгізген. 78-ші жылы орныққан қауіпсіздік шахтасы әлі жұмыс істеп тұр. 40 жылдан асқанымен ғимараттың өртпен сейсмикалық қорғаныстары бүлінбеген. Құрал сайман өзгермепті. Тіпті 2000-ші жылдары қайта жөндеу жұмыстарын жүргізу барысында бір ваннаны орнынан қозғалтуға 3 күн кеткен. Арматура мен сылағы әбден сіңіскен ғимарат тау қозғалса да қозғалатын түрі жоқ. Одақтағы ең зәулім әрі сапалы құрылыс кешенін соққан авторлық ұжым сонау 1980-ші жылы мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Бұл 14 метр жердің астында қазылып, 14 метр жердің астында 40-60 үлкен монолитный құйылған плита бар. Қалындығы 7 метр. Сол 7 метрге бүкіл біздің мына гостиница бүйтіп салынып кеткен құйылып. Ол егер жер сілкінісі болып құлайтын болса, үйткені деті бір 15 метрдей жер жарылып, мынау бірге құлау керек екен. Ол шыққашан құламайды деп ойлаймын. Бұл 9 балға дейін шыдап тұрған екен. Бастапқы үш қабат мейрамхана, іскерлік орталықтар, тұрмыстық техникалық қызмет көрсету, пошта, медициналық, жедел жәрдем бөлмелері орналасқан. Ал әкімшілік ғимаратта жерден төменгі үш қабатқа жайғасыпты. Қалған 22 қабатта жатын бөлмелер орналасты. Алып кешеннің өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құтқару жеңшесі 25-ші қабатта. 25-ші этаж, 21-ші этаж, 17-13-ші этажда. Төрт жағында, екі оңтүстік, екі солтүстікте. Міне мына жерде бүкіл инструкциялары бар, қалай түсетін, қалай құтқару керек екен. Мына ашылады, и бірінші этажға дейін. Мына құтқара алмай қалған жағдайда адамдар қалып қалатын болса, ақырғы құтқаратын осы болады. Лифтмен тағы бір қабатқа көтерілсең, Алматы алақандағыдай алдыңнан шығады. Бастапқы жобаға сай мына мейрамхана шырқ айналып тұру керектін. Алайда алматылық сәулетшілердің креатив ойын Мәскеу бірден сабасына келтіріпті. Бір кездегі космос дәмханасы ғимараттың ұшар басындағы 26-ші қабат орналасқан. Алматы келбетін алақандағыдай көрсететін дәмхананың атауы бекерден бекер космос болмаса керек. Әлі күнге бұнда ғашықтар романтикалық кеш өткізеді. 40 жылдан бері заман өзгергенімен мұндағы интерьер өзгермеген. Тіпті ғимарат есігінен енген жанды кеңестік жиһазбен өзіне бір табан жақындататындай. Қонақ үй қолданысқа берілген жылы барлық жиһаз Италиядан арнайы жеткізілді. 1978-ші жылғы аспалы шамдар қабырғада талай оқиғаға куә болып, міз бақпай ілініп тұр. Десе де Қазақстан қонақ үйі өзінің ұшар төбесіне киілген тәжімен жарасымды. Маңғаз. Құрылысқа ерекше әр берген тәждің құпиясы да жетерлік. Тәж киген ғимарат шындығында мына алтын тәж қонақ үйдің басына кездейсоқ киілді. Ортасы сейсмотұрақтылық үшін айналмалы апалубкамен ұсталып тұрған ғимараттың темірлері ұшар басына дейін шығып кетті. Ұсқынсыз темірлерді жасыру үшін сәулетшілер бірден оның басына тәж кигізді. Бүгінде ол тек қонақ үйдің емес, Алматының да символына айналды. Тарихи ғимарат жайлы айтқаннан кейін алтын тәжді жаннан көруге құштар болдық. Түсіру тобымызды кейіпкеріміздің өзі бастап барды. 26-ші қабаттан жоғары лифт көтерілмейді. Қалған үш қабатты жаяу өрледік. Ғимарат ішінде әрбір металл бағаның биіктігі 10 метр. Алып металл арнайы көлік жөндеу зауытынан жеткізілді. Оның ұшар басына түнде жанатын қызыл түсті шам ілінді. Бұл аспандағы ұшақтарға түнгі белгі еді. Қарапайым қалайға алтын түсті металдың электр сым көмегімен тотығу арқасында берілді. Бұл әйгілі қонақ үйдің 29-ші қабатты. Ол баста дәл осы жер қала тұрғындары мен меймандар үшін арнайы Алматының әсем шаһардың көркіне қызықтап көз тастау үшін салынды. Десе де кейін оған рұқсат етілмейді, тек біздің түсіру тобымызға ғана міне өздеріңіз көріп отырғандай әсем шаһарды төбесінен қарауға рұқсат. Одақтық стандарт бәріне ортақ. Ол кездің өлшемімен әрбір кеңес азаматына 12 шаршы метр жатын жер жеткілікті. Қонақ бөлмелер сол талаппен салынды.
Байқасаңыз бөлмелер солтүстіктен оңтүстікке қарай сәл ойыста орналасқан. 2000 жылдары күрделі жөндеу барысында 1000 орындық жатын орын 840-қа қысқарды. Енді бір мейманға 20 шаршы метрден тең келеді. Бұл қонақ үйді ең алғаш 78 жылы салынған кезде өзім мектепте 8 класс оқып жүрген етінмін. Әкем, шешем келіп, осында қонақ үйге келіп, қонақ болып кеткен үй сыртынан жаңағы суретке түскен, содан көрген біз, содан бала қиялымыз армандап жаңағы осы қонақ үйге мен де келсем екен, мен де көрсем екен, іші қандай екен, сырты қандай екен, Алматы деген қала қандай екен деп өзім Таразда туып өскенмін. Енді мінекей, енді өзіміз өскенде осы Алматыға келіп, осы жерде жұмыс жасап жатырмын. Ерекше есімді Минайым бөлме күтушісі. Мұнтаздай тазалықты жаны сүйет. Аптаның 5 күні Қазақстанда жуып шаюмен айналысады. Қонақ үй болған соң келген кеткен жұлдызды меймандарды көріп қалса, сол да қуаныш. Наполеон Бонапартты да көрдік. Енді оқсілер де келіп қонып кетті. Тағы да кім келді? Шетелдіктерден. Пианист деген кинодан еврей бар еді ғой, көрдіңіздер ма, сол кинодағы сол кісіні де көрдік, көп келеді енді. Мейрам Екбес байып келді, тағы кімді көрдік, Мақпал Жүнісованы да көрген біз, енді көп әншілер келеді біздерге енді бұлай. Ғимарат дәлізі қабырғамен бөлінбеген, мына холда айналып жүре бересіз. Мұның да пайдасы бар. Егер әке апатты жағдай болғанда, дәліз бойындағы әресік кезекпен жабылады. Ал түтін немесе жағымсыз иіс шахт арқылы сыртқа шығады. Жоғарғы қабаттарда өрт бола бастаса, одан бүкіл жоғарғы қабаттағы адамдар шығаруымыз керек қой. Ол қалай шығады? Сол үшін осы бізде қонақ үйді 26-шы этажда үлкен-үлкен компрессорлар тұр. Ол мына компьютер арқылы түтінді қабылдайды да, компьютер арқылы қосылады да, солтүстік қабат, солтүстік жағына біздің қонақ үйдің таза ауа беріледі. 2-шы этажға дейін. Содан адамдар тұншықпай, аман есен, балдақпен 2-шы этажға түсіп кетеді. Біз тұрған 25-ші қабатта балкон жоқ. Жалпы 3 қабаттан әрі балкон салынбаған. Бұл да меймандардың қауіпсіздігі үшін. Әр нөмір тікелей қыста күн сәулесі жақсы түсу үшін, жаз күзде жел бетінен қорғайтын изоляциямен қапталыпты. Все холы. Холдың қабырғасы түгелгерлік Сочиден әкелінген слабпен әрленді. Мынау сыртқы жағын, сыртқы фасадтары жеңіл неміс панельдерінен жасалған, Германиядан әкелінген панельден. Ал мынау енді нелері жанындағы құрылыс, бұл ұлы тастан жасалған. Бұл Маңғыстаудан әрнайы тапсырыспен алып келінді. Ең жарқын түсі деп айтады ғой. Алматының ең зәулім ғимаратына келіп кеткен мәртебелі жандарда есеп жоқ. Әсіресе 80 жылдары бұл ресейлік примадонна Пугачеваның тоқтайтын сүйікті мекеніне айналды. Ол сахнаға шықпас бұрын Алматы аспанына биіктен көз тастап, шабыт алған деседі көз көргендер. Қазақстан қонақ үйі кеңестік жұлдыздардың сүйікті мекеніне айналды. Вахтанг Кикабидзе, Лев Лещенко, Софья Ротару Алматыға келгенде тек осында тоқтады. Ал Пугачева болса, өзінің командасымен бүтіндей 25-ші қабатты жалғалған. Мінекей біз қазір 25-ші қабатта жүрміз, ал Пугачеваның сүйікті бөлмесі 25-те 11. Құрылыс барысында сыртқы көркемдік ландшафтқа аса мән берілді. Жобаға сай мына субұрқақ, сонау оң қапталдағы Арман кинотеатрына дейін 3 бассейнмен жалғасуы керектін. Тіпті ауладағы алып тастарда жай көркемдік үшін жатқан жоқ. 40 жыл бұрын зәулім ғимараттың іргетасын қалаған тастар кешегі мен бүгінгі тарихқа куә болып жатыр. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан десекте, Алматыда содан бері талай ғимараттардың тек қана сәулет пішіні емес, тіпті өздері орнынан жойылып кетті. Десе де бұл әңгіме тек қана Қазақстан қонақ үйі емес. Міне, бүгінгі тарихқа толы Алматы осы.